Қайырлы кеш, эфирде сана бағдарламасы. Біз бүгін талқылайтын тақырып азаматтық технология деп аталады. Осы тақырып жөнінде ой қосуға келген азаматтарымызбен таныстырып өтейін. Айгүл Ешмағамбетова, заңгер, саяси технологиялар маманы, Айдар Хамид, әлеуметтанушы, Марлан Ермағамбетұлы, басқару қоғамдық қорының жетекшісі, және Рамазан Саттарұлы, әлеуметтанушы, Евразия ұлттық университетінің доценті. Қош келдіңіздер. Бүгінгі таңда ақпараттық технологиялардың жылдам дамыған заманында азаматтар мен үкіметтің арасындағы коммуникация біршама жеңілдеді деуге болады. Оның жеңілдеуінің бір себебі жаңағы біз айтып өткендей технологиялардың жетілуі, әсіресе ақпараттық технологиялардың жетілуі. Алдымен алғашқы сұрақ, азаматтық технология дегеніміз не? Осы сұрақтың негізін ашып алсақ, ұғымды қалай түсінесіздер, қандай сипаттама бересіздер, дефинициясын беріп көрейік алдымен. Мен бірінші азаматтық қоғам дегенге бастағым келеді, соны тарқатып алсақ. Өйткені азаматтық қоғам деген жалпы енді кен ұғым ғой, былай айтқан кезде қазіргі таңда өзінің бір ұстамы жоқ та, өзінің бір ұғымы жоқ ортақ. Оны біреу мемлекетке қарсы қойса, біреу ол мемлекеттен біте қайнасып отқан өзі бір орта сияқты. Жалпы бұл мемлекеттен тыс мемлекетке бір ақпал ететін институттардың жиынтығы. Енді азаматтық қоғам бұл қалай дегенмен де бұл мемлекеттің дамуыны көрсеткіші, азаматтық қоғамның дамуы. Енді азаматтық қоғам қазіргі заман өзгере келе, оның негізгі көрсеткішінің бірі осы азаматтық технологиялар, оны дамуы, оны қолдануы деп байланыстырғым келеді. Азаматтық қоғам жоқ, мемлекет болмайды, азаматтық технология жоқ, азаматтық қоғам болмайды. Сәйкесінше азаматтық қоғамы мықты мемлекет, мықтырақ болады түседі дегіңіз келіп отыр ғой. Бірінші кезекте бұл жерде жаңағы мемлекет, сон азаматтық қоғам, оның арасындағы теңдік, тепе-теңдік, диалог мүмкіншілігі өз кезегінде жаңағы сол қоғамның, сол ел жұрттың бақ дәулеті дамуына келетін сөзсіз. Енді бұл жерде мынау азаматтық технологиялардың күн тәртібіне түсіп тұрғаны, бірінші кезекте бүгінгі күнде ақпарат тым мол, ақпарат жан жақты, ақпарат ұшан теңіз. Ал енді бүкіл қазіргі замандағы қарым қатынасымыз ол бір-бірінің адамдардың, әлеуметтік топтардың сол мемлекетпен қоғам арасындағы қарым қатынас ақпарат негізінде. Сол ақпаратты жүйелеу, сол ақпаратты дер кезінде пайдалану, жеткізе білу, кері байланыс орнату ол осы жаңағы азаматтық технологиялардың еншісінде. Негізі азаматтық технологиялар дегеніміз, осы құбылыс бұл IT технологиялар мен цифрландырудың дамуымен жақсы байланысады. Өйткені осы соңғы 10-15 жылдықта интернет, цифрландыру, сонымен қатар IT технологиялар дамығаннан кейін осы азаматтық технологияларда бүкіл әлемде қарқынды дами бастады. Яғни бұл жердегі басты құрал қазіргі заманауи тілмен айтқанда ол IT. Жаңағы біздің смартфондарымыз, компьютер, интернет, сол арқылы азаматтық қоғам өкілдері, яғни мысалға мемлекетіміздің азаматтары өздерінің шағымдарын, идеяларын, уәждерін жаңағы мемлекеттік органдарға тез жеткізуге мүмкіндік алады. Оның мысалға жалпақ тілмен айтқанда әлеуметтік желілер сол технологияның бір көрінісі болып табылады. Қазір біздің мемлекетімізде елдер проблемалары болғанда кейбір азаматтар жаңағы мемлекеттік органдардан, соттардан ешқандай жауап, нәтиже болмаған кезде жаңағы әлеуметтік желілерге шығып шағымдана бастайды, неше түрлі посттар жазып өз проблемаларын айтып, сонда оларға тілшілер, журналист қауымы назар аударады, бұқаралық ақпарат құралдары, содан кейін барып мемлекеттік органдар, бұрын мысалға сол нәтиже бермеген, жұмыс істемеген шенеуніктер жұмыс істей бастайды. Одан кейін жаңағы біздің еліміздегі жақсы дамып жатқан азаматтық қоғамның бір құралының бірі ЕГОВ үкімет, электрондық үкімет дейміз. Қазір ООН рейтингісі бойынша Қазақстан 28-ші орында тұр. Бұл өте жақсы көрсеткіш. ТМД елдерінің ішінде біз ең алдымыз. Негізі әлем бойынша
28-ші орынды елену деген ол өте жақсы көрсеткіш дамушы ел үшін біз сияқты. Бұл жерде де азаматтық қоғамның нақты жаңағы кейсі, мысалы көрінеді. Сізге қандай да бір құжат керек болса, немесе жаңағы рәсімдеу керек болса, сіз үйден шықпай онлайн интернет арқылы құжаттарыңызды рәсімдейсіз, өзіңіздің жаңағы уәждеріңізді жазасыз министрлерге, әкімдерге, олардың жаңағы блоктары бар деген сияқты. Одан кейін олар жаңағы электронды үкімет ол биг дата данныйлар жинайды. Мысалға, қай облыста, қай жерде, қандай осы заңнамалық салада, құжат саласында проблемалар бар. Мысалға, жеке куәліктерді былай онлайн беру керек деген сияқты. Немесе жаңағы жүргізуші куәліктерін онлайн берек деген сияқты. Құралын айтып отырсыз. Иә, ол құралдар сөйтіп азаматтық қоғамның сұранысына қарай, азаматтардың сұранысына қарай жетіле береді. Азаматтық технология сіздің ұғымыңызда. Айдар. Жалпы жаңадай айтып кеткенде енді қысқаша айтсақ, бізде мемлекет бар және қоғам бар, иә, халық. Осы екі ортасын байланыстыратын бір коммуникациялық құрал ретінде мен түсінемін. Өйткені бұл бірнеше принцип, бірнеше бағыттар да бар. Ең негізгісі жаңа Айгүл ханымдан толықтырсақ, негізгі бұл ашықтық принцип. Ашық ақпарат. Яғни ол ашық, бұрын енді мемлекеттер бұл ақпаратқа бір монополия жүргізген, иә. Оған енді мүмкіндігінше халық жүгініп сұрау салып, содан ғана алатын. Қазір кезде ашық ақпарат, ақпараттық технологиялар арқылы мүмкіндігінше барлығы ашық болып тұр. Жаңағы ЕГУФ болсын, басқа да нелер кезген, мысалы, интернеттен, интернет дамыған заманнан бастап, енді осы қазір енді бері келе жатыр. Бірақ та оның дамуы қалай болып жатыр? Біз негізінен осыны да ойлап, осыны қарастыруымыз керек, өйткені әлемдегі тренд. Енді бұл жағын ақпараттық технологиялардың жалпы бұл заман ағымына байланысты ол қайда бар жатырмыз, қоған жалпы біз қайда сүйреп бар жатыр. Ол жалпы жағымды жарқын болашақ қалып келе жатыр ма, әлде белгілі бір өзінің астында белгілі бір мәселелер туындатып жатыр ма? Бұл да үлкен мәселе, өйткені оның екі жағы да қарастыру керек. Азаматтық технологиялардың дамуы позитивті дүние емес дегіңіз келіп отыр ғой. Неге қана позитивті дүние деп қауіп-қатері бар, қарастыру қажет емес, қауіп-қатері бар. Азаматтық, иә, айта беріңіз. Егер де жаңағы сол ларам пиғылды, немесе бір деструктивті, радикалды бір топ, немесе идеяның жетегіне, немесе соның мақсатына негізделген азаматтық технология, әпсетте осы ұйып отырған халықты, немесе әлеуметтік топты, сол билікке қарсы, немесе бір нақтылы бір заң жобаға қарсы алып шығуға зор мүмкіншілік бар. Сол жаңағы әлеуметтік желі, сол басқа да байланыс құралдары, бұрынғыдай жаңағы айлап, жылап, жарыса алып жүріп насихаттамайсың. Бір түннің ішінде бүкіл Қазақстан, немесе бүкіл қазақ, немесе бүкіл жастар жаңағы бір мақсатқа жұмылдырылуы әбден мүмкін. Азаматтық технологиялар не үшін қажет деген сұрақтың төңірегінде ойланып көрейікші. Не үшін қажет? Негізі бұл жалпы біз әлемдегі трендтерді байқасақ, жалпы әлемде бұл өндіріс сонау осы 90-шы жылдардан, 2000-шы жылдардан дамып келе жатыр. Енді көбінесе бұл қоғамның саяси басқаруы, иә, өзін-өзі басқару саласында өте маңызды және көп елдерде сондай тәжірибе бар. Мысалы, ақш елдерде, ресейде де, кейбір елдерде де қарағанда байқадық ол жерде. Енді мысалы, бізде де қазір келіп жатыр, мысалы, жалпы тұрмыстық осы деп жатыр қазір, мысалы, үйді басқару. Бізде ол да, мысалы, белгілі бір коммуникация алаңы, яғни әрбір адам өзінің, мысалы, ойын, өзінің пікірін, өзінің осы мәселені қалай дұрыс шешім табу үшін, сондай бір қоғамдағы бар ақпаратты бірнеге алып келу, содан белгілі бір үздік нәрсені шығару. Сондықтан бізде де қазір ондай мүмкіндіктер пайдаланып жатыр. Енді мемлекет мүмкіндігінше барлық, бұрында ондай мүмкіндік болған жоқ әрине, енді барлық идеяларды бір жерге тоғыстырып, содан ең үздік нелерді іріктеу үшін. Сондықтан бұл қалай айтады, қоғамды шешімдерді іріктеу үшін жақсы нәтижелі шешімдер, мәселелерді, өйткені әрбір адам бір салада
маман болу мүмкін ғой, мысалы. Қалай айтады, шымшық сойсады, қасап сойсын дейді. Ол жерде, мысалы, әрбір адам өзінің саласында бір маман. Ал енді бір адам әртүрлі салаларда маман болу мүмкін емес қой. Сондықтан ол жерде әрбір қоғамдық өкілдерден белгілі пікірлерді алып, сол жердегі пікірлерді нәтижелі, пайдалы, қоғамға пайдалы нәтижелер шығарып, содан кейін ғана шешім шығарады. Сол өте қоғамға да маңызды және оғызы біздегі азаматтық технологиялар, тиімді шешімдерді. Осы тұрғыдан әрине азаматтық технологиялар өз жемісін беріп жатыр. Азаматтық технологиялар не үшін қажет деген сұрақ? Не үшін қажет дегенде, жалпы бізде мынандай сейілтуіміз керек түсініктерді. Көп жаңадан келіп атқан түсініктер, мысалы азаматтық технологияның өзі кейін енген түсінік қой, терминология, оның өзі жаңа технологияның дамуымен келіп атыр. Әлеуметтік желілер, компьютеризация, цифровизация енумен келген. Бірақ азаматтық қоғамның коммуникация деген түсінігі бар. Оның ішіндегі жаңа краудфандинг, краудсорсинг деген неше түрі бар ғой. Тіпті мынау кейін енгізіп отқан волонтерсы жалпы қазақ қоғамында қазақ болмысына болған нелер, элементтер болған. Өйткені бір ауылдан тұрып екінші ауылға дейін де мысалы хабар жеткізіп отқан ол не білдіреді? Коммуникация. Яғни коммуникацияның бірақ басқа құралдар болған. Заман уақыты дамый бас келе, біз мына технология пайда болып азаматтық технология енгіздік. Енді жалпы бұл қажеттілігі не деген сияқты. Мемлекет құрамдаушы бөліктері бар, мемлекеттің тармақтары бар. Мемлекеттік қызмет деген жалпы басқару теориясында ол халыққа арналған қызметтер ғой. Бірақ енді соның тиімділігі қалай болу керек? Заман өзгерген, заманға елігеді. Мемлекетті, халықта, қоғамда. Енді екінші президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы ең бірінші президент болып сайлағандағы ұраны, оны сайлау алды ол, әділдік, ашықтық деген болды. Одан кейін не енді естуші мемлекет концепциясы тұжырымдамасы енгізілді. Кейін азаматтық қоғам дамыту тұжырымдамасы, жергілікті өз-өзін дамыту тұжырымдамасы, цифрландыру тұжырымдамасы барлығы өмірге келді. Бұның бәрі неден келді? Өйткені өмірдің жалпы қажеттілігінен туындап отыр. Енді сол президентіміз тақайдалып өтейін. Қандай тапсырма берді? Барлық шенеуніктерге барлығы әлеуметтік желіде отыру керек деді. Яғни отыру емес, парақшасы ашылу керек деді. Ол нені көздейді? Яғни азаматтық технология дамығанда мемлекеттік қызметті соған ел бейімделу керек. Сондықтан бұл біріншіден қажеттіліктен туындап отыр. Екінші мәселе, жаңағы айтып кеттік, негатив жағынан қолдану мүмкін, бірақ мемлекетте плюрализм деген болады ғой. Жалпы бәсеке орта болмайынша ол азаматтық қоғамда дамымайды. Мүмкін ол бір мүдде, басқа мүддедегі ортаға ол мүмкін негатив көрінуі мүмкін, бірақ бұл плюрализм, бәсеке. Яғни бәсекеде тек қана мықтылар ғана жетеді. Біз сол азаматтық технология радикалды. Плюрализм сөзсіз ол демократияның бір нәрсесі. Қазіргі әртүрлі нелерді Европаның мәдениетін енгізіп отырған нелер бар ғой, адамның құқығы деп айтады, бірақ астарында жатқан басқа мәселені көтеріп отырған ұйымдар бар, атын айтып ақ қояйын. Бірақ оларды да, оларды сөйгенше ол дұрыс болуы мүмкін. Олар айтуы мүмкін жаңағы азаматтық адамның құқығын қорғаймыз деген сияқты болуы мүмкін. Бірақ енді осы жерде біз технологияны кім мықты пайдаланады, сол ұтады деген тұжырымға келуіміз керек. Жалпы енді заман талабы, азаматтық технологияның дамуы, заман талабы, бірақ енді осы кезге шейін азаматтық технологиялар мүлдем болмады деп айтуға болмайды. Мысалы кезіндегі қарапайым біздің жаңағы басқосуларымыз, дөңгелек стол, немесе жаңағы бір жиындар, құрылтайлар, олар да сол азаматтық технологияның бір әу бастан бұрыннан келе жатқан, антик дәуірінен келе жатқан алатын болсаңыз, біздің даламыздағы дала демократиясы мысалдарын алсаңыздар, ол бар. Бірақ қазір жаңағы мынау IT технология, мынау жаңағы интернеттің мүмкіншілігі, техниканың мүмкіншілігі бұны жаңа бір сатыға шығарып жылдамдатты. Әр алуандығын ерекшелеп жатыр. Сонымен қатар, бұрын жаңа бір айтылған әңгіме сөзде қалып қалса, қазір жоқ, соның ары қалай жылдамдатыр, кім қандай жауап беріп тұр, кім қандай күйде, кері байланысы қандай дегеннің мүмкіншілігі бар. Сондықтан енді бұл енді міндетті түрде адамзаттың басынан кешетін бір кезең, оны жаңағы айналып кетуі мүмкін емес, өйткені бұл заңдылық. Уақытты тездетіп жүреді, мысалы ол кезде енді жаңа қосып кетейін, өкілдік мәселесі, иә, мысалы қоғамдардың әртүрлі кезген әлеуметтік орталар топтардың болсын, ұйымдардың белгілі бір өкілдігі келіп қатысады, енді осымен талқыланып бітеді.
ал енді кейін пост жазу, мысалы, осы тұрға әңгімелестік, осы мәселен көтерік деген әңгіме артық шықпай айтасын, бірақ ол бірте-бірте кейін ғана шығады, бұл белгі бір уақытты, уақыт талап ететін. Қазір кезде уақыт, уақыт жылдамдығы қазірде өте маңызды. Шешімдердің қабылдануында сәйкесінше жылдамдығы жатыр. Азаматтық технология нені қамтиды деген сұраққа қалай жауап береміз? Жалпы жаңа ашықтық принцип деп айттық қой, ашық қоғам. Енді жаңа президенттің айтқаны да бар, ашықтық болу керек. Бірақ та бізде ашық үкімет деген жобалар бар, мысалы, иә. Неге ол жаңа ЕГОВ порталындағы мысалы ашық үкімет, мысалы, ол жерде адамдар аз қатысып, жаңа заңнама талқылауда аса белсенді таныта қоймайды. Ол да бір мәселе ғой. Сондықтан бұл екіншіге неге алып келеді? Жалпы осы азаматтық қатысуына адамдардың, мысалы, жалпы саяси мәдениеттің, азаматтық жалпы осы бастамалардың белсендік болмауына, яғни осы процестер, осы жалпы қалыптасқан мәдениет, осы жаңа технология, жалпы азаматтық технология келді, құрылды, барлығы бар, дайын платформалар келіп қатысып, бірақ біз қоғамда бұл біріншіден ол білмегеннен, немесе ондай ғадет осы технологияларды пайдаланбауынан, жалпы енді барлығы телефондар, смартфондар пайдаланғанмен, бірақ ЕГОВ ішіндегі мысалы заңнама талқылауларға қатысу деңгейі өте төмен, мысалы, иә. Әрине ол жерде енді кезген бір петициялар болсын, басқа да бастамалар, әлеуметтік желілерде танымалды көтергенмен адамдар соны естіп, нетіп, өз пікірін білдіре бастайды. Ал енді осындай, мысалы, күрделі мәселелерге аса қатты ашықтық қоймайды. Азаматтық технологияны нені қамтиды деген сұрақ болып еді баста. Тарқатасыздар ма? Азаматтық технологиялар қазіргі таңда енді біздің өзіміздің мемлекетіміздің мысалын алатын болсақ, осы Қазақстанда мемлекетте өмір сүріп жатқан қарапайым адамның күнделікті өмір сүруіне қатысты барлық салаларды қамтып келе жатыр. Жаңағы сіз айтқан күнделік ол білім беру саласы, сосын балабақшаға балаларды қазір онлайн түрде қабылдауға қоясыз. Сосын бүкіл құжаттарымызды жаңағы ЕГОВ арқылы соны арқылы аламыз, иә, соңға барамыз. Сосын жаңағы ОСМС дейміз, медициналық көмекте, ол да IT арқылы біз тіркелеміз, барамыз. Жаңағы қызмет аламыз. Сонымен қатар автобуста да мысалға ақша төлейтін болсаңыз, белгілі бір банктердің QR-кодымен ақша төлейсіз. Бұл да азаматтық қоғам технологияларының бір тармағы, бірақ бұл жерде мемлекет, азаматтық қоғам және бизнес үшеуі осы технологияны пайдаланып отыр, бірлесіп, иә. Біреуі ұсынады, біреуі пайдаланады деген сияқты. Яғни жаңағы қорғаныс саласы сияқты стратегиялық салалардан басқа әлеуметтік біздің азаматтардың күнделікті өміріне қажетті, жүріс-тұрысына қажетті іс әрекеттерін оңайлату үшін, тездету үшін, жеңілдету үшін жасалып отырған IT технологиялардың бәрі азаматтық қоғам технологиясы. Мысалы, Астана қаласында 109 iCommunic деген бар. Олардың қосымшалары бар, приложениялар, иә. Олар мысалға қыстың кезінде ауа райы нашар болған кезде қала тұрғындарына автоматты түрде SMS жібереді. Бүгін мыңшасыншы сыныптар мектепке бармайды. Сіз екінші рет неге кеттіңіз? Технологияларының бұл құралдары негізі әлемді. Мен толтырысым, жалпы бұл қамтиды деген, бұл екі субъект бар бұл жерде. Ол мемлекет пен азаматтық қоғам институтының арасындағы бұл жаңағы байланыс. Негізгі объект бұл жерде жаңағы екеуінің арасындағы байланысты соң құрал деп табылады. А бұл айтып жатқаным, бұның барлығы элементтер. Сол байланыстың... Ондай көп, ондай продукт қазір бізде. Сол байланыстың арқасында азаматтық қоғамның өмірін жеңілдету керек мемлекет. Азаматтарға жеңіл, жақсы өмір жасау керек, сол үшін қолдану керек. Оның басты пайдасы осы. Енді Макиавеллидің несі бар, идеалды мемлекет дегенде, бұл идеясы бар ғой. Жақсы заңдармен мықты әскер дейді. Бұл негізгі анау классикалық ұғым. Енді жақсы заң
болу үшін міндетті түрде ол тек қана бір жақты ғана қабылданбау керек. Бұл жерде азаматтық қоғаммен тығыз байланыста болып қана қабылдану керек. Міне осы жерде қамту ортасы жаңағы екі субъектінің арасында байланыс мықты болу керек. Заң бұл біздің өміріміздің көрінісі. Бұрын кезде әрине ашығын айту керек қоғам қатыспай келген. Жаңағы Айдар бауырымыз айтып кетті, яғни жаңағы бір элементі бұл ашық нормативті құқықтық актілер базасы дейді, портал дейді. Бұл екі ұфтағы бір элемент оның өзі. Бірақ оның бәсендігі, оның талқылауға қатысушылық бәсендігі халықтың мәдениет, ол білім, ол басқа мәселе. Бастысы мемлекет алғышартын жасап тұр ол жерде. Яғни мемлекеттің дамуына ықпал беретін жақсы заңдардың мұны қамтылуы осы жерде көрініс табылуы керек. Еговтың өзінде меніңше Қазақстанда бейімделу ұзаққа созылған процесс секілді. Жаңа бір сөзіңізді айттыңыз, 28 әлемде 28-ші орында тұр деп. Бірақ кейбір мемлекеттерде еговты құрылымдау процесі бұдан жарты ғасыр, ұмытпасам 20-30 жыл бұрын басталды. Интернет пайда болғаннан басталды, яғни сәйкесінше бейімделу процесі, азаматтық қоғамды бейімделу процесі біздікінен құрым анағұрлым тез жүрді. Сол туралы айтамыз, біз жаһандық тәжірибе. Еуропада, Еуропа мемлекеттерінде қай кезде басталды осы азаматтық технологияларды технология құқықтық пайдалану, жалпы осындай платформаларды дамыту? Бұл ең бірінші ретте ақшта, содан кейін Ұлыбритания. Негіз біздің Open Government жаңағы Ұлыбританияның сондай платформасының прототипі бойынша жасалған. 90-шы жылдар. Иә, олар 90-шы жылдарда пайда бола бастады. Иә, олардың, ол мемлекеттердегі азаматтық технологиялардың даму тарихы біздің мемлекетке қарағанда ұзағырақ, бірақ біздің мемлекетке 30 жыл егемендік, Қазақстанға 30 жыл, ол мемлекеттерге жүздеген жылдар болды. Және олардың демократиясы, саяси мәдениеті, парламентаризм институты деген сияқты институттары бізден анағұрлым ерте басталып, ерте дамыды. Олардың 100 жыл бұрын жүріп өткен жолдарын біз енді-енді жүріп атырмыз. Әлде де біз олардың жаңағы 10 жылдап жүрген жолын бір жылдың ішінде, бір жарым, екі жылдың осы IT технологиялардың арқасында да тездетіп өтіп атырмыз деуге де болады кейбір салаларда. Енді біздің Қазақстанға келетін болсақ, Қазақстан қоғам, жаңа сіз айтып өткенде, ол бәрі бір күнде бәрі күшті болып, бәрі өзгеріп, азаматтық технологияларда, мемлекеттік органдарда бәрі өз жұмыстарын жақсы керемет істейді деген идеалдық ол утопия. Қоғам келе-келе әр тәжірибеден, жаңағы неше түрлі кризистерден, мәселе, проблемалардан өткен сайын дамып отырады. Және азаматтық технологиялар, саяси технологиялар, саяси институттар, саяси мәдениет деген сияқты бүкіл жаңағы қоғамның, мемлекеттің дамуында орын алатын көріністердің бәрі сол қоғаммен бірге дамып отырады. Жаңағы нақтылы сол Еговтың жаңағы ұзақ қалыптасып, жаңағы қанат жаюына байланысты деген бірнеше себептер бар. Ол жаңағы жалпы біздің Қазақстан халқы сонша жаңағы 100 миллионнан асып жатқан, 200 миллионға жуық халық емес біріншіден. Жаңағы биг дата дегеннен кейін ол міндетті түрде жаңағы үлкен мәліметтер жиынтығы. Екіншіден технологияның жетуі де бізге кешеуілдеп келді. Үшіншіден мына жаңа соңғы бір 10-15 жылда мына сауда саттық, үй сату, үй салу, көліктің саны, соның бәрін рәсімдеу, мысалы 90 жылдың ортасындағы мен салыстырсаңыз, едәуір төмен. Бірақ мен бір риза болатыным, осы 30 жылда бір ден дұрыс бір дүние жасасақ, ол мына жаңағы Егов сияқты бірнеше жаңағы дүниеге келуі. Нәтижесінде жаңағы ол өз нақтылы бір уақытында келді деп ойлаймын да. Өйткені сол 15-ші жылдардан бастап жаңағы сауда саттық, әсіресе жаңағы мынау үй, көлік тағы да басқа рәсімдеу өте мүтте дәл түскен кез болды. 20-ші ғасырдың басында немістің әйгілі социологы Макс Вебер деген бюрократия деген термин ойлап табады, иә. Осыған дейін бюрократия деген нәрсе мемлекет басқару жүйесінде оған алмастыратын еш нәрсе табылған жоқ. Бірақ ол қазір енді айтылып жатқан, мысалы, дебюрократизация деп процесс деп көп айтылады ғой. Бұл жерде енді бүкіл жалпы осы қағаз бен шығаратын нәрсе барлығы цифрландырылып, біз осы электрондық ақпаратқа келдік. Бірақ бұл жерде басқа да әлеуметтанушылар осы қоғамды, осы жаңа сіздің сұрағыңызда осы қалай интернетке дейін қалай басталады деген, мысалы, әлеуметтік құрылым, әлеуметтік
функция деген, я мәселерде, мысалы, Талкин Фарсонстың нелерінде де көп айтылады. Ол жерде белгі бір, әрбір құрылым, типтеу, мемлекет басқаруында әрде қашан жүрді. Әлде ол бұрыннан келе жатыр. Мысалы, әртүрлі тізімде, әртүрлі, мысалы, жер, мысалы, жер кадастрлар, мысалы, я. Кезінде, мысалы, 20 ғасырдың басында, мысалы, картографтар, жерді өлшеуге қатысты көптеген нәрселер, осыдан келе, оны жүйелендіру керек болды. Әрбір мекеме, әрбір министрлік болсын, қазіргі кезде басқарма өзінің ақпарат жүйесінде ол бәрін жеке сақтап келе жатқан. Бірақ оны жалпы былай интеграциялау басқа, басқа ведомстволармен осы мәселеде бүгінге дейін енді осы 10 жылда енді ғана басталып келе жатқан сияқты. Оған дейін ешқандай бір-бірімен қарым-қатынас, байланыс осы тұрғыстан әлсіз болған және қазіргі кезде де осы билік жүйесінде де көріп тұрған осы нәрсе. Сондықтан енді мысалы бұл азаматтық технология негізі әр кез келген қоғамдағы пайдалы болып жатқан мәселелер ол осыны ашып, мысалы кезінде 16 жылы жер митингісі болған кезде ол мысалы халықтың негізгі сұрағы ол жерлер кімдікі деп бастады. Сонда ең басты принцип ашықтық. Ашықтық болмаған соң кризис басталады. Қоғам мен үкімет арасында. Ашықтық жоқ, ақпарат жоқ, ақпарат болмағаннан. Сондықтан осы белгілі бір ақпарат пайда болғаннан, осы қазір Космомонитор деген пайда болды, Google Map, иә, мысалы, қазір технология дамып жатыр. Осы жерде кез келген адам, мысалы, сол картаға кіріп, кімнің елінде, мысалы, ақпарат келген ақпаратты ала алады. Ақпараттардың көпшілігі және ашықты. Ашықты. Немесе жаңа қазіргі кездегі өзекті сайлау тақырыбында да қазірде осы сайлау жүйесінде белгілі бір кризис пайда болған сияқты. Яғни қоғам алдында белгілі сенімсіздік бар. Яғни өйткені ол жерде ашықтық принцип жоқ. Ашықтық принцип болмаған соң белгілі бір кризис басталады да, сонда бұл жүйе құлдырай бастайды. Яғни орнына жаңа бір жүйе келу керек. Және ол мүмкін азаматтық технологиялар арқылы болашақта келуі мүмкін деп айта аламыз. Азаматтық технологияның қандай механизмдері бар және олар қалай жұмыс істейді деген сұраққа ауыссақ, мысалы механизмдердің бірі краудфандинг. Біздің елде де қазіргі таңда тәжірибеге енгізіле бастады. Әлеуметтік кейбір жобалар осы краудфандинг арқылы қолдау көріп жатады. Қандай мысалдарын келтіре аламыз? Болмаса, негізі қазақ қоғамында краудфандингтің тарихы ол бұл азаматтық технологиялар термині пайда болғанға дейін болған асар ғой. Кәдімгі біреуге көмек керек болғанда барлық ауыл жиналып асар жинайды. Барлығы көмектеседі. Сол да краудфандинг. Бірақ ол сол офлайн краудфандинг. Офлайн краудфандинг, иә, көмек жинау, асар жинау, жылу жинау, біреудің үйінде, мысалға, біреу қаза болса, барлығы барып көмектеседі, жаңағы өздерінің көмектерін апарып береді деген сияқты. Осы краудфандинг. Енді бұл краудфандинг қазір заманауи ағылшынша терминмен краудфандинг деп аталады да, оған егер сіз IT технологияларды қолданатын болсаңыз, мысалы, әлеуметтік желілерде немесе арнайы платформалар бар, краудфандинг жинайды. Менің идеям осындай, осыған маған ақша жинау керек, маған көмектесіңіздер деп жар салады адам. Оған жаңағы кім қанша көмек бере алады, сол көмек береді. Бірақ бұдан бөлек біздің қоғамда қазір соңғы 5-6 жылда жақсы дамып атқан краудфандингтің бір түрі жаңа ауру науқас балаларға халық арасында ақша қаражат жинау, әлеуметтік желілер арқылы қайырымдылық жасап ақша жинайды. Белгілі бір блогерлер ақша жинап бір жанұяға үй алып береді. Бұл да краудфандингтің бір түрі. Негізі краудфандингтің этимологиясына келсек, краудфандинг, яғни крауд деген ол тобыр деген аударылады ғой. Фаундинг енді фонд, қор деген сөз, иә, мысалы. Яғни бір қор. Бірақ оның даму тарихы қызық сияқты. Менің білуімше ол жалпы осы Америкадағы Голливудтан бастау алатын сияқты. Яғни белгілі бір жаңа идеямен фильм түсіруге келген адамдар, мысалы, яғни питчинг жасап, мысалы, иә, өзім осындай фильм түсіремін деп, енді маған сондай қаражат беріңдер деген сияқты, сондай қор жасап, содан жинайды деген сол тарихы содан сияқты. Жалпы аяқтайсыз ба? Иә, осы тұрғысынан айтқан. Көп терминология, жалпы бұл ғылым, техника дамуымен ол келген ұғымдар ғой, терминология, жаңарған, бірақ адам баласының пайда болуынан келе жатқан
әрекеттер көбісі. Енді қазақ қоғамында да бар. Ол антика кезінен бәрінен бар. Енді сұрағыңыз... Асар фаундинг деп атаймыз бұнда? Жоқ, атамау керек. Асар болып қалу керек. Асар еткені кем ол. Асардың ұғымы ол бәрін қамтыр ғой. Қазақпен бірге жүретін ұғымдар. Олар жоқ болса, ол қазақта жоқ деген сияқты болу керек. Енді сіздің сұрағыңыз механизм деген, ол жалпы тетіктер ғой қазақша айтқан кезде. Мемлекетпен жаңағы институттардың қалай байланысы. Бұл жерде офлайн, онлайн деген екі тармақталуымыз керек. Біз қазір барымыз уже айтып кеткен, бұл жаңағы онлайн құралдар. Біз жаңа айтып отырған ең құқықтық неде реттелген ол ЕГОВ электронды үкімет дейді. Оның өзі тармақтарға бөлінеді. Қоғамымыздың барлық қатынастары қазір заңды түрде цифрлық түрде реттелген. Жаңа кадастры бар, балабақшаға орнату, мектепке орнату барлығы технология арқылы келеді. Енді біз бірақ заңмен реттелмеген басқа да құралдар бұл ол әлеуметтік желілер. Бұл тасада қалмайды, өйткені бұның әлеуеті мынау құқықтық базамен реттелген енді өте күшті. Өздеріңіз білесіз, Украинадағы ең бірінші анау революцияның өзі Фейсбуктағы бір парақшадағы жазудан басталған. Сондай революцияларын митингтен қарап отырса. То есть бұның ықпалы қоғам азаматтық қоғамда негізгі құрал болып табылады. Бұл негізгі механизм. Болашақта енді осы жерде эфир пайдаланып, мүмкін бұны бақ не арқылы жаңағы заңдарда реттелу керек. Нақты жаңа блогер деген сияқты түсінікті кіру керек. Өйткені бұлар азаматтық технологияның негізгі пайдаланушылар. Бұлар негізгі мемлекетті шешімдерге ықпал етушілер. Сол жағынан негізгі механизм осы онлайн, офлайннан гөрі онлайндар өте қазір күшті. Соның ішінде осы әлеуметтік желілер механизмдердің бірі деп айтамын. Әлеуметтік желілердің құшалуы, әлеметтік шелер арқылы. Онлайнға қатысты. Біз енді осы пандемиядан бастап, онлайн қатты дамды ғой. Әсіресе азаматтық қоғам саласында, мысалы, оқыту бойынша, өз деңгейін көтеру бойынша әртүрлі онлайн курстар пайда болсын. Мысалы, қазір бізде енді Zoom арқылы болсын, не бойынша әлеметтік желілер арқылы. Коммуникация. Мен қатар, коммуникация жүріп жатыр, және де жалпы оқыту процесте. Мысалы, қазіргі кезде әрбір бір жобаларды жүзге асырмас бұрын, мысалы, соларды оқытудан басталады, мысалы. Кейбір бір осы жобаны жүзге асыратын, асаласатын азаматтарды оқытудан басталады ғой енді. Сол жерде осы онлайн тәсілдер жиі пайдаланады. Өйткені ол белгілі бір ақша ресурстарын үнемдейді, уақыт ресурстарын тағы басқа нелерді үнемдеуге өте үнемдейді бізге. Енді мынау жаңа тетіктерде отырсыңыз. Мен үлкен бір глобалды ел деңгейінде, республика деңгейінде мысалы жаңағы неше түрлі мүмкіншіліктер бар ғой. Ал енді нақтылы сізбен біздің мысалы жаңағы ана WhatsApp-тағы мен жаңағы бауырлармен ашпаған жаңағы өзіміз деген чатымыз мысалы. Сол да мысалы осы жаңағы азаматтық технологияның бір қарапайым бір мысалы. Жаңағы төрт ағайын, төрт ауылда жүрміз, төрт қалада. Өзіміз жаңағы чат құрмағанбыз, өзіміздің коммуникация орнату мүмкіншілігіміз осы WhatsApp арқылы іске асып жатыр. Енді қарапайым мысал, бірақ десек те бұл жаңағы үлкен бір жүйе, желі, сет, соның бір тармағы бөлігі. Хабар, ақпарат алмасу, хабар тарату сияқты. Жалпы әрбір елдің өзіне тән азаматтық технологиялар болмаса, азаматтық технологияның тетіктері әрқилы болатын секілді, және ол сол халықтың өмір сүруіне, әлеуметтік байланыстарына, әлеуметтік байланыстарды қалай құратынына байланысты. Мысалы, бізде туыстардың чаттары бар. Оның өзі бір ақпарат алмасудың, жарнама табудың, белгілі бір дүниелерді сатудың былай қарағанда болмаса көршілердің чаты бар. Оның өзі де бір ерекше, біраз өмірімізді жеңілдеткен. Шынын айтса, көршілердің чатынан біз қазір қаладағы қылмыскерлердің түртісін көріп отырамыз. Қай жерде есірткі сататын тетіктер бар екенін біліп, балаларымызды қорғаштап отырамыз. Демек, азаматтық технологияларының осылай енуі, тетіктерінің көп болуы біздің өмірімізді біраз жеңілдетіп жатқан секілді. Және азаматтық технологиялардың дамуы тек қана билікпен азаматтық қоғам арасындағы байланыс деп қана көрмеу керек. Мүмкін азаматтық қоғам мен бизнестің арасындағы, мына Айгүл ханым айтып жатқандай, байланыстарды үш секторда қамтитын, барлық секторды қамтитын. Тіпті азаматтық технологиялардың дамуы білім беруді де өте қатты жеңілдетіп жатыр. Бұрынғыдай дәстүрлі институттардың қазір қажеті болмай қалды. Кез келген академик онлайн желіде өзінің онлайн комьюнитиін құрып алып,
беретін сабағын беріп жатыр. Көптеген қоғамызда үлкен-үлкен өзгерістер былай қарағанда болып жатыр. Елімізде осы азаматтық технологияның қай түрі белсенді қолданылады Қазақстанда деп ойлайсыздар. Меніңше осы білім саласында соңғы кезде өте қатты екпін алған секілді. Жекелеген бұрындары мысалы белгілі бір профессорлар үшін, мұғалімдер үшін мысалы жоғары оқу орындарының базасында болу, тәжірибе жинақтау актуалды еді, қазір ондай қажеттілік жоқ секілді. Болмаса басқа да бір тетіктері бар ма? Жалпы цифровизация біздің өміз жаба адам дамуының бір көрсеткіші ғой, эволюция. Бірақ эволюцияның өзі кейде адамның қалай айтатын құлдырауы мен деградация қалай болатын еді, соған да келуі мүмкін. Яғни адам физикалық түрде қозғалмауы мүмкін, ол үйде отырып жаңағындай ақпараттық технология дамығаны рас қой. Енді жаңағы базанда ақпаратты да мемлекет қызметтерді ала береді. Бұның кері жағы жаңағындай ол жалпы адамның бір кей жағдайда интеллектуалды қабілетін артуына да кері ықпалда беруі мүмкін. Яғни ол жаңағы ақпаратты алудың мәдениетсіздігі бізде үлкен ғой, оны жасырмау керек. Бірақ бұл жерде жаңа мына Айдар мырза айтып кетті, заңдарды талқылаудың өзінде бізде белсенділік төмен. Бірақ бұл жерде бұл адамның білім көкжиегінде айтып кету керек дұрыс. Өйткені көп мана ашықтық деген бар да, бірақ қолжетімділік мәселесі мемлекетті жасап жатқанымен халықтың тарапынан белсенділік төмен. Неге? Қолжетімділік бұл жерде жалпы адамның жаңағыдай қабілетіні, білім қабілетіні төмендігіне деп байланыстырғым келеді. Жалпы енді біз жаңағы мына бұл сол цифровизация негізгі жаңағы мынау жаңа қарқын жаңа пәрмен қарқын берген азаматтық технологияларға үлкен бір күш болған сол цифровизация ғой. Біз одан да жаңағы күндердің бір күнінде ол өзіміздің бір осы адам цивилизацияның эволюциясының бір шыңырауы шыңып қалып қалуы мүмкін. Демек бұның ар жағында бір қауіп қатерлер бар. Соңғы кезде мысалы қай елдің азаматтары, физиктары, жаңағы айтишниктары үндеу жасап, ағайындар осы бір жақын бір 5-6 жылға, 10 жылға ма мына жасанды интеллект бойынша бір зерттеулерімізді доғарайық, жобаларды іске асырып тоқтай тұрайық. Біз осы жеткенімізді бір пысықтап алайықшы, біз осыны бір біліп алайық. Осының өзі қандайдың бір өзгерісті әкелуін біз нақтылы анықтап алайық та, соны бір келесі сатысына өтейік дейді. Неге? Өйткені осы жаңағы цифровизация, жасанды интеллект бүгіннің өзінде осы қалпында, оның әлі бір жаңағы бір асқар шыңына шыққан жоқпыз, осының өзі бізге үлкен бір қауіп қатер дейді. Жаңа сіз бизнес деп айттыңыз, біз осыны әрбір адамның өмірінде осы сонау 5-10 жыл ішінде төлем платформалар пайда бола бастады және ол өте қатты қарқынмен дамып жатыр қазіргі кезде. Және оны да айтпауға болмайды, және жалпы барлық салаларда мүмкінше дамып жатыр. Тіпті сот процесінің өзінде де мысалы сот шешімдер қазір келген адам мысалы ашық, ол 10 жыл бұрын ол мүмкін емес нәрсе болатын. Мысалы ол қалай, мен де соны байқадым. Және де менің ойымша осы болашақта жалпы осы тетіктерге қатысты біз басында айтып өттік. Және қауіпсіздікке қатысты, енді басында мен позитивті ғана қабылдамай қойыңыз деп айттым ғой. Жалпы осы несін байқасақ мынандай бір біз Қазақстан жалпы осы 30 дамыған елдердің қатарында деп мақсат қойдық қой, қойып жатырмыз иә. Осы технология саласында біз 30 қатарына ендік. Әлемдік рейтингті қарасақ Қазақстан 29-шы орында. Алайда ол жерде мысалы Германия, Израиль сияқты елдермен қатар бізде тұрмыз. Бірақ та мен кейбір мысалы басқа елдердің азаматтарымен сөйлесе келе жалпы төлемге келген кезде олардың айтуынша енді неге ол жақта аса қатты дамымай жатыр. Біз енді өз қарқымен дамыды, бірақ адам құқы деген мәселесі бар бұл жерде. Батыстық еуропалық елдерде адам құқы өте жақсы дамығанын білеміз да, бізге қарағанда. Кезген адам өзінің мысалы дербес мәліметтен қандай неден не сатып алдым біреу білудің қажет жоқ сияқты бай көрінеді. Сондықтан бұл жерде менің айтқаным осы адам құқығына қатысты бізде әлі де болашақта сондай нелер пайда болуы мүмкін. Өйткені Қазақстан әрине біздің қоғам әлеуметтік экономика жағдайға байланысты біз енді қарынның тоқайтумен
біз жалпы айтқанда енді әлде соған келе жатырмыз, экономика қоса саясат жүріп жатты, ал енді басқа салалар, енді руханият, мәдениет саласын біз енді ол жақына көп мән берген жоқпыз. Соның салдарынан Айдар мырзаның сөзінің жаны бар. Жалпы экономикалық мінез-құлықтан, сол жаңағы сатып-сатып алу, не тұтыну дегеннің нақтылы жаңағы бір экономикалық модель пайда болса, оған сай келетін саяси экономикалық саяси жүріс-тұрыстың бір моделі бар. Құтыңыз ғой. Сол демек, сол жаңағы сіз не сатып алып жүрсіз, қай жер алып жүрсіз, қандай көлемде не сатып алып жүрсіз, заттар товарларыңызға қарап, сіздің жалпы қандай саяси ұстанымыңыз бар. Қай бағытта сізді қай бағытқа тартуға болады, сізден не күтуге болады, немесе сізге не ұсынуға болады деген сияқты да бір қорытындыларға келуге болады. Материалдық айтқыңыз келіп отырғаны, азаматтық технологияларды пайдалану бар. Жаңа мен сұрақ қойған секілдімін, қай түрін белсенді пайдаланасыздар дегенде көпшілігі халықтың шын мәнінде егофты пайдаланып жатырмыз, және құқықтық тұрғыда әлі де болса көптеген тетіктердің әлі ескерілмегенін оған көңіл бөліп жатқан жоқ біз. Өздеріңіз қалай пайдаланасыздар азаматтық технологиялар, және қай түрін белсенді түрде қолданасыздар? Осы жерде пиар мамандары отыр, осы жерде жекелеген үкіметіміз ұйымдардың жетекшілері отыр. Сіздер қандай кеңес бере алатын едіңіздер? Өйткені сіздер де сол азаматтық қоғамның белсенді мүшелерісіз ғой. Енді саяси технология, әлеуметтік желілерде енді қандай не бере аласыздар дегенде, әлеуметтік желілерді пайдаланғанда негізі IT технологияларды, смартфон, жаңағы ял телефон пайдаланғанда өте жаңағы не болу керек, өз ақпараттыңыздың қауіпсіздігін өте жіті қорғау керек. Сіз дұрыс айтып отырсыз. Қандай болса сондай суретті адамдар көп салады, кішкентай балаларын суреттерін көп салады, мысалға WhatsApp-пен жібереді фото видеоларын, өздерінің тұрақты мекенжайлары көрінетін жерлер. Сосын жаңағы сіз айтқан, әркім өзінің саяси немесе басқа да ұстанымдарын жазады. Мысалға сіз Google-да, мен мысалға Google-да бір телефон іздейді, мысалға телефонның моделін жазсам, сосын Google маған жарты сағаттан кейін жаңағы жасанды интеллект менің айналамда сол телефонды сататын бүкіл магазин компаниялардың жарнамаларын көрсетеді. Жасанды интеллект таргет бойынша уже менің маған не қажет екенін біліп отыр, және соның бәрін маған ұсынып отыр. Жаңағы сіз айтып кеткенде, оны саяси технологияларда жаңағы ниеті дұрыс емес адамдар мемлекетке қарсы, халыққа қарсы қолданулары мүмкін бе? Әбде мүмкін. Сондықтан да осы әлеуметтік желілер, Google деген сақты, сосын смартфондарда жаңағы Play Market-те неше түрлі қосымшалар бар, приложениялар бар, соларды жүктегенде өте сақ болу керек. Сонымен қатар біз күнделікті такси қолданамыз. Такси шақырамыз ғой қазір. Атын айтпақ қойын, компанияны үйімізге шақырамыз. Ол таксилерде сіз айтпақшы, біздің қай жерден қай жерге барамыз, біздің жұмыс орнымыз қай жерде, біз қанша ақша төлеп жатырмыз, біз кімді апаратырмыз, баламызды ма? Жоқ, не өзіміз үлкен адамдар, ересектер бара ма? Мысалға ертең оны бір деструктивті күштер емес, бір хакерлер ғана сындырып жаңағы сіздің приложениеңізді бұзатты. Мысалға сіздің балаңызды алып қойып, бопсалағысы келсе, ол өте оңай жасалатын нәрсе. Сондықтан да осындай әлеуметтік құралдармен өте жаңағы не болу керек, сақ болу керек. Заң тұрғысынан оған мықты заң болу керек. Дұрысын айту керек, біздің мемлекетте ол әр адамның құқығын қорғайтын, жеке меншік ақпараттарын қорғайтын заң жоқ. Заң болса да олар жұмыс істемейді, сөздің шындығы сол. Сондықтан да әр азамат өз қамын өз ойлау керек. Сұрақ әлеуметтік желіні пайдалану бойынша болды ғой. Жалпы біз қазір өмірімізде үлкен адамдардан балаға дейін әлеуметтік желіні пайдаланамыз, бірақ ол категория байланысты, мінез құлқына, жас шамасына байланысты. Біз әлемде, мен байқаған, негізі Facebook несі өсімі өте үлкен екен. Ол жалпы орта буын арасында өте кең қолданады. Біздің аңғарғанымыз, жалпы мынау кішкентай елді мекендерде жалпы ең кең қолданатын ол WhatsApp желілері екен, көп қолданатын. Жаңа коммуникацияда негізгі құрал болады. Ал үлкен мәлімдеме жасау, жаңағыдай не жасау, жаңағы
саяси ықпалы бұл платформа ол Facebook екен. Саяси алаң ретінде ал жалпы кең қолданыстағы әртүрлі ол Instagram парақшасы, біз соны байқадық. Бірақ дегенмен әлемде әр елдінде өзінің ұстанымдығы бар екен. Мысалы Қытай ол TikTok-тың несінде екен. Кейбір Европа елдерінде мысалға Instagram-да да әлсіз пайдаланатын елдер бар екен. Ал біздің елде және сіздің мәселеңіз ол жаңағы оның қауіпсіздігі мәселесінде ғой. Бірақ әлеуметтік желі ол болған, бола береді, ол ертең дамыдай береді. Мәселе ол басқа да, әлеуметтік желіні біз шектеу мәселесі. Ол шектеу мәселесіне келсек, біз құқықтық жағынан балаларға шектеу керек, ондай озық үлгілер бар. Японияда мысалы ол балалар ұстамайды. Апеллион жаңа бір жасқа дейін деген сияқты. Міне, қол пайдалану мәселесінде халық пайдаланады, бірақ шектеу мәселесін заң аясында болашақта енгізуіміз керек деп ойлаймын. Әлеуметтік желілердің тағы жаңа жас ерекшелігіне байланысты, соның жаңағы кәсібіне байланысты, сонымен жынысқа байланысты нақты деректер бар. Сол Инстаграмның 90% абоненттері әйел адамдар екен. Жалпы бізде барлық аса осы әлеуметтік жалпы қоғамдық пайдаланымда жүрген белсенді танымал мысалы қосымшалар болсын, барлығы мүмкіндікше енді пайдаланамыз. Әрине оған біз уже тәуелді болып тұрмыз қазіргі кезде. Өйткені басқа альтернатив балама болмай жатыр. Ал енді мысалы жаңадан құрылып жатқан жаңа технологиялар, мысалы азаматтық, ол туралы да айту керек сияқты. Мысалы жасанды интеллектке қатысты. Осында мысалы қазір жастар арасында аса, мысалы әсіресе студенттік жастар арасында көп пайдаланатын бұл ChatGPT деген жасанды интеллекттің бір яғни сондай бағдарламасы. Ол жерде енді тіпті кезінде біз 10 жыл, 20 жыл бұрын, мысалы Google, біз енді бұрынғы аға буын кітапханаға барып жаңағы не жаса, біз интернеттен тауып бір нәрсе жасап солай өткізетінбіз. Қазіргі жастар енді тіпті сол чат арқылы бүкіл қойған сауалына бәріне жасанды интеллект өзі шығарып береді, мысалы ақпаратты бәріне. Бакалавриаттың деңгейінде шығар енді, бірақ одан жоғарғы деңгейде әлі де болса, бірақ сол жасанды интеллекттің сол мән мағынасы ол өзін өзін ары қарай дамыта береді ғой. Тек қана мәтін емес, ол жерде тіпті жаңа видео, жаңа аудио жаңа жасанды түрде, мысалы бүгін бакалаврдың деңгейі, сол жаңа айтқан чат жаңағы бакалаврдың деңгейінде болса, ертең магистрдің деңгейінде, сонымен бір айдан кейін докторантураның деңгейінде болады. Мен сізге бір қызық мәлімет айтайын, жалпы жасанды интеллект ол өмірде қолданылған. Америкада бір студент осындай диплом жазып, 5 деген, енді 5 па, білмеймін, баға алып шыққан. Неге деп айтса, мен шын айтсам, бұны жасанды интеллектпен жазып бердім деген. Сонда ұстаз таң қалған. Енді бұл не үшін айтам, жаңа әлеуметтік желінің қолданысына болашақта бұл дами береді. Менің ойымша, болашақта мынау парламент қабырғасында заңдарды әзірлеу барысында да осында жасанды интеллекттерді пайдалануға болады. Өйткені мысалы жандарда көптерде коллизиялар кетеді ғой. Біз мысалы өзгерістер мен толықтырулар енгізу жағдайында кейде басқа заңдарға енгізілмей қалады. Сол кезде осы жасанды интеллект қажетті заң нормаларына қайсына енгізу керек, осыны жақсақтап отырса. Сонда ол болуы да мүмкін. Оны мен өз басым таң қалмаймын. Неше түрлі қызық болуы мүмкін. Мысалы қазір автоответчик бар ғой. Сол автоответчиктің бір соған типтес, менің фейсбугімде автоответчик отыруы мүмкін, мен үшін жауап беретін, бүкіл ақпаратты күні бойы қарап отыр. Боттар. Бот па оның аты. Сол жаңа мен үшін жауап беруі мүмкін де. Ал енді мен мысалы қолым тигенде келемін де, ана ботымды тексеремін, келіскенімді сол қатына қалдыра беремін де, келіспегенімді. Ботабек дейді оны. Ботабек болады болашақта. Чатбот. Жаңа айтып жатырсыздар, азаматтық технологияларды пайдалану іс-әрекеті әр елде әртүрлі деп. Мысалы бізде азаматтық, олай қарағанда медиумдар жоқ. Біздегі медиумдар, біздегі мысалы газеттер бар, болмаса Фейсбукты айтып отырмыз, әлеуметтік желілерді айтып отырмыз, Инстаграмда әйелдердің 95% отырады дедіңіз, 90%. Инстаграмдағы отырғандардың негізгі жаңа потребитель 90%. Бізде паблик форумдар жоқ, яғни халықтық форумдар жоқ, ал шет мемлекеттерде ол жақсы дамыған медиумдар. Қалай ойлайсыздар, осы азаматтық технологиялардың қайтарының Қазақстанда дамуына перспектива бар? Кейбіреулер жерсінбеуі мүмкін. Мысалы ChatGPT-дің өзі жақсы өзінің жаңа өзектілігін біздің қоғамдағы дәлелдеп отыр, қазірдің өзінде пайдаланып жатыр халық. Бірақ
Тағында перспектива бар деп ойлайсыздар, азаматтық технологиялардың қай түрінің дамуына біздің елімізде перспектива бар? Мысалы, біз үкімет емес ұйымынан мүшесіміз ғой. Бізде қазір ел азаматтарын сұрасаңыз, қандай қоғамдық ұйымды жақсы білесіз десе, енді атын айтпай қойын, бірақ бізде қайырымдылық қорында жүрген, бақытта жүрген қорларды айтады. Олар бізде лидер, көшбасшы. Неден? Өйткені жалпы психологиялық ерекшелігіне байланысты дамайды ғой азаматтық технологиялар. Бізде халық жалпы эмоционалды жаңағы қайырымдылыққа жақын келеміз. Сол себепте бізде жаңа краудфандинг, ол жаңағы бір мәселеге қаражат жинау ғой. Айдар жақсы айтып кетті, бұл Голливудта бастаған негізгі тарихы. Бірақ ақша жинау бізде қайырымдылық форматында өте жақсы. Яғни бұл не айтамыз, азамат технологияны біз осы қайырымдылық бағытта өте жақсы біз көрсеткіш ел деп айтуға болады. Сіздің енді сұрағыңызға жауап ретінде айтатын болсақ, ол қандай азаматтық технологиялар қай елде жақсы дамып, қай елде сіңісіп кететіні, ол көп деген факторларға байланысты. Біріншіден ол менталитет, қоғамдық, жаңағы сіздің айтып өткен қайырымдылық ол біздің менталитетке байланысты. Біз жаңа қайырымдылыққа көбірек атсалысамыз. Қазақ халқы. Өйткені қиындықты көрген халықпыз ба? Иә, қиындықты, ашаршылықты көргенбіз. Содан кейін біздің салт дәстүрімізде бар жаңағы көмектесу, жақыныңа, ағайын туысқа көмектесу деген сияқты. Сондықтан ол біздің ел жаңағы елімізге жақсы сіңісті. Ал климатқа байланысты, мысалға резко континентальный климат қой, солтүстікте бізде көбінесе жаңағы такси үйге шақыру, үйге тамақ алдыру, заказ беріп, жаңағы сіз заказ бересіз, ол тамағыңызды қыста үйіңізге әкеп береді деген сияқты нәрселер бізде жақсы дамыватыр да. Ал мысалға саяси белсенділікке қатысты ол қатты дамыватқан жоқ. Бірақ ол да қоғамның дамуымен, менталитетінің саяси белсенділігінің дамуымен келеді ғой. Мүмкін келешекте ол да бізде жақсы сіңісіп кететін шығар. Яғни азаматтық технологиялардың белгілі бір қоғамға сіңісу ол көптеген факторларға байланысты болады. Климат, менталитет, психология, саяси режим. Иә, онымен келісем, бірақ тағы да толтырып кетейін, жаңа айтып жатқан жаны бар. Біз қазақ қоғамы енді тарихи тұрғыда келсек, біз ұжымдық болып келеміз. Бізде туыстық қарым-қатынас өте мықты ғой. Сондықтан біз ұжымдық болған соң, посткеңестік заманнан бастап, осы кеңес заманында болсын, қазіргі кезде әрине біз батыстық жалпы капитализм дамыған, нарықтық жалпы индивидуализмі бар, мысалы қоғамға бізге ерекшеліміз бар, иә, мысалы. Біздегі мысалы краудсорсинг деген нәрсе бар, мысалы. Ол жерде бізде неге ол қатты былай дамып жатпай жатқан сияқты, психофанк болсын, яғни белгілі бір дербестік болмай жатыр. Бізде көбінесе біз аға буын ұрпаққа қарап кетеміз. Үлкенді сыйлау деген басқа принциптер бар. Осы дәстүрімізде соны бізде қалыптасқан. Батыста пандемия кезінде еріктілер, яғни волонтерлардың қозғалыстары өте қатты жұмыс жасады. Өйткені әсіресе жас буынның арасында еріктілердің саны көбейді. Пандемияда үйде қалып қойған азаматтар, үлкен егде мүгедек жандар, солардың барлығына батыс қоғамында көмек керек болды. Сәйкесінше балалар, жастар өзінің жаңағы ауырып қалу мүмкіндігіне қарамастан сол үлкен кісілердің үйіне тамақ тасумен айналысты, үлкен кісілерді күтумен айналысты. Осы пандемияның кезінде біздің қоғамда азаматтық технологияларға қатысты қандай әрекет дағды қалыптасты деп ойлайсыздар? Жоғалды ешқандай өзгеріс болған жоқ па? Қалай болғанда да қандай да бір кризис, қандай да бір жаңағы кризисті жағдай туған кезде қандай да бір азаматтық технологиялардың жетілетіні, қандай бір жаңа дағдылардың қалыптасатыны ол сөзсіз болатын дүние. Бізде де пандемияның кезінде осындай еріктіліктің бір психологиясын қалыптастыруға ортада үлкен мүмкіндік болған секілді. Бұл жөнінде не айтасыздар? Енді басқа елде дамыған технологиялар ол дамып келген. Бірақ пандемия соны қажеттілігін әкеп келді. Енді сыртқа шығармаған адам ол міндеттелді. Біз міндеттелу арқылы жаңағы құралдар бар ғой, платформалар, Zoom болсын, басқа болсын, конференциялар жұмыс барысында пайдаланыла келе, кейін бұл өмірімізге сіңісіп кетті. Бірақ бұлар оған дейін де болған платформалар түгін былай айтқан кезде. Сонымен қатар жаңағындай үйге тапсырыс беру, жан жақсы жаңағындай нелер бар ғой, соның барлық қажеттілігін көріп біз қазір қоғамымызға бұл негізгі өміріміздің бір бөлшегі ретінде
қабылдай бастадық. Пандемия кейде ойлаймыз, енді бір жақсы жағыда болды ма деп ойлаймыз, әкемесе жалпы адамның жаңында IT-технология пайдалануға. Енді нақтылы сол пандемия кезінде жалпы халық осылай жаңағы еріктілер арқылы, волонтерлар арқылы сол нақтылы мысалдарын көбірек көре бастады. Егер де оғынға дейін бірең сараң екілі бір болып жатса, пандемия кезінде жаңағы сол бұқаралық ақпарат құралдарынан халық неғұрлым хабардар болып жатты. Демек, ол бұрыннан да ол ерікті болу тек қана бір екінің ғана бір еншісінде болса, немесе оған бір соған арса бір қажетті адам, немесе оған бір жәру болып, мұқтаждар көмектесем дегендердің бір еншісінде болса, енді сол пандемиядан кейін кез келген адам бұған бара алатын түсінген сияқты. Және де бір үлкен бір масштабты, көлемді бір ауқымды акциялар қатарында емес, жеке өзің ғана мысалы бүгін немесе ертең үйдегі затыңды, карточкадағы ақшаңды біреуге аудару, ол да бір күндер түсіп болмаса да бір қабылданған бір қалыпты дүниеге айналған сияқты. Жалпы пандемия кезіндегі волонтерлық, мына біздің қазіргі қарапайым халық арасындағы қайырымдылық жасау, ол біздің бір қалыпты ісіміз болу керек деген бір ойға келді деп ойлаймын. Аз ғана уақыт қалды, дегенмен азаматтық технологияларды сауатты қолдану халыққа үйретілуі керек пе? Үйретілсе, сіздерде қандай да бір бөлісетін мысал бар ма? Енді тағы да бір қарапайым бір мысалдар келетін болсақ, мына мүлік иелері бірлестігі дейді орысша, OSI. Осы қалалы жерлерде бұрынғы КСК-ның ізін басып жатқан жаңа бір институционалды жасап жатқан жаңа бір бірлестіктер. Негізгі КСК-дың айырмашылығы бұл жерде жаңа жариялық. Ай сайын, квартал сайын жаңағы ақшаның келім кетімдісі жарияланып тұру керек. OSI төрағасы бір жылға сайланып, бір жылдан кейін тағы да жиналыс өтіп жатыр керек. Демек, бұл жерде жаңағы біз мына экономика және де мына қалалы жердегі коммуналды тұрғын үй саласындағы біздің жаңағы жүріс тұрысымыз өз кезегінде біздің экономикалық саяси сауаттылығымызбен ұштасып жатыр. Енді осы жерде жаңағы азаматтық технологиялардың нақтылы іске асуы, ол бұрыннан қалған біздегі жаңағы дерт, ол сенімсіздік, саяси белсенділіктің төмендігі, ол да мына біздің тұрып жатқан бір үйде тұрып жатқан тұрғындардың арасында кездеседі. Енді бұны қалай жеңу керек дегенде, мына жаңағы азаматтық технологиялар әжептәуір көмектесіп жатыр. Жаңағы үйді басқару чаты, телеграмдағы канал, немесе жаңағы сол WhatsApp арқылы да жаңағы пікір жинау, дауыс беру де сол осы әлеуметтік желі, немесе жаңағы бөлек бір сұрау, сауалнаманың үлгілерін пайдалану, сол арқылы жаңағы нақтылы тұрғындардың пікірін білу, нақтылы дауысқа келгенде бұрынғыдай жаңағы өтірік біреу үшін дауыс жаза салу емес, нақтылы адамның жаңағы саны арқылы дауысқа байланысты бір шешім қабылдауда келіп жатыр. Демек, өте бір қарапай мысал болса да, шын мәнінде де осы жаңағы азаматтық технологиялардың таралу ол бірдемеден басталу керек қой, бір қайнар көз болу керек, ол астанадан түспейді. Ауыл жерде енді қаншалықты екенін білмеймін, бірақ нақтылы қалада осы жаңағы өзіміздің тұрғын үй саласындағы азаматтық технологиялар сізбен біздің жалпы халықтың арасында азаматтық технологияның дамуына, өзгеруіне, сапасын жетілуіне және де шынында да әр азамат өзінің бір дауысы бар екен, сеніп үйдің жаңағы тіршілігін араласқаннан кейін, этажды үйдің тіршілігін араласқаннан кейін, енді тура осылай мен елдің саяси экономикалық тіршілігіне араласа аламын дегенге бір негіз болады деп ойлаймын. Негізі осы сіздің сұрағыңызға байланысты бізде мынандай көптеген жобалар іске асып жатқан сияқты, компьютерлік сауаттылық, жаппай IT сауаттылық дейді. Бұл салада әрине ол өзектілігін жоғалтылмайды, өйткені жылда ақпаратта жалпы технология дамып жатыр, бір орында тұрмайды. Бірақ та біз бұл жерде, мысалы біз ауылға барған кезде мынандай не байқадық, бір WhatsApp арқылы бір сауалнама өткізгенбіз, мысалы бір сұрақпен, иә. Сонда көп адамдар, мысалы әсіресе үлкен буынды аға қарияларымыз телефонды пайдаланбайды, мысалы смартфондарды көбінесе, және ақпаратты тіпті кейде оқымайды, мысалы немесе жауап бере алмайды,
сондай мысалдар бар. Демек, азаматтық технологиялар біздің қоғамда дамып келе жатыр. Азаматтық технологиялары жақсы дамыған қоғамда, азаматтық технологиялардың халыққа берері көп, азаматтық қоғамдың дамуына ықпалы мол, бірақ азаматтық технологияларды тұтынуда бір заңдылықтар, заңдылықтардың тетіктері, сапалы түрде қолдану, саналы түрде қолдану деген сұрақ туындап отыр. Ол заңмен реттелуі мүмкін, және көп нәрсе тек заңмен ғана реттелмеуі мүмкін. Азаматтардың өзінің саналы тұрғысынан, жауапкершілік тұрғысынан келетін болса, азаматтық технологияларды қолдану сауаттылығы қалыптасатын секілді, иә. Азаматтық технологияларды пайдалануға араласпай жатқан аудитория бар. Оларды тарту мүмкіндіктері қарастырылу керек. Азаматтық технологияларды тұтыну арқылы олардың да өмір сапасын жақсартуға болады деген ой айтылды. Түрлі ой айтылды, жақсы ой айтылды. Хабарымызға келіп, сауалдарымызға жауап бергендеріңізге, ой қосқандарыңызға үлкен рахмет. Хабарды қайталап көрем дейтін болсаңыздар, abaytv.kz сайтын бір шолып шығыңыздар, немесе Абай арнасының YouTube-тағы каналын бір қарап шығыңыздар. Уақыт бөлгендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.